Құрметті оқырмандар, біз мына ситуацияны қарастырайық. Берілген көрсетілген ситуацияда бізде мына жерде ешқандай белгі жоқ. Сол себепті бұл реттелмейтін қиылыс. Бұл жерде оң жақтан кедергіні өткізу керек. Мына жерде қараңыз. Кім ереже бұзды мына жерде? Мына белгі бізде қандай белгі? Комментарийге жазып қойыңыздар. Мына жерде именно мына ситуацияда кім ереже бұзды? Әрине, бұл жерде мотоцикл автокөлігі ереже бұзды. Себебі, ең бірінші, ол мынау реттелмейтін қиылыс болғандықтан, бұл жерде оң жақтан кедергіні өткізу керек. Оң жақтан кедергі мотоциклге, міне, трактор мынау оң жақтан кедергі мотоциклге. Сол себепті бірінші трактор жүру керек. Ал мына белгі, тупик деген белгі, мына жақта жол жоқ деген, әрі қарай жол жоқ деген белгі. Міне мына ситуацияны қараңыздар, құрметті оқырмандар. Бұл реттелетін қиылыс, иә? Неге реттелетін қиылыс? Себебі бұл жерде реттеуші тұр. Және жол белгілері тұр. Енді қараңыз, реттеушінің мына көк көлікке алдымен қарап, оң қолы алға және сол қолы созылып тұр. Бұл мысалы мына жерде қай көлікке қандай бағытта рұқсат беріп тұр? Қызыл көлікке мысалы. Ол жүруге қай бағытта рұқсат беріп тұр? Білесіздер ме соны? Комментарийге жазыңыздар, өздеріңіз кішкене ойланыңыздар. Жол белгілеріне біз қарамаймыз. Себебі бұл жерде жол қиылысынан өту кезектілігін реттеуші анықтап тұр. Міне, мына ситуацияда кім ереже бұзып тұр сонда? Мына екі көлік жаңағы аварияға ұшырады, иә? Бұл жерде кім ережені бұзды? Бұл жерде реттеушінің сигналын бағынбай жүріп өткен көлік, ол қызыл автокөлік. Себебі қызыл автокөлік мына реттеушінің осы положениесінде қызыл автокөлікке жүруге мүлдем тыйым салынады. Түсіндіңіздер ме? Ал мына жасыл автокөлікке, жасыл жүк автокөлігімізге ол солға бұрылуға рұқсат беріп тұр. Түсіндіңіздер ме? Сондықтан да бірінші болып жүк автокөлігі бұрылады солға. Содан кейін барып, қызыл автокөлік тура жүре алады. Регулировщик положениесін өзгерткен кезде. Енді дәл осы жағдайда мына ситуацияны қараңыздар. Кім ереже бұзуда? Бұл жерде ережені бұзып тұрған көлік, міне, мына көк көлігі. Себебі міне, реттеушінің мына положениесінде мына көк көлікке қай бағыттарда рұқсат беріп тұр? Әрине, көк көлікке тура бағытта жүруге рұқсат беріліп тұрған жоқ. Ол тура бағытта жүре алмайды. Ол тек қана регулировщиктің осы положениесінде ол тек қана оңға бұрыла алады көк көлік. Бірақ ол оңға бұрылайын деп тұрған жоқ. Ол тура жүрейін деп тұр. Значит, ол жүре алмайды әзірге. Ең бірінші болып мына жүк көлігіміз жүреді. Одан кейін барып көк автокөлігіміз жүреді. Реттеуші мына несін ауыстырғаннан кейін, сигналын ауыстырғаннан кейін, сосын барып қызыл автокөлігіміз жүруге тиіс. Түсіндіңіздер ма? Құрметті оқырмандар, регулировщиктің положениесін дұрыстап түсіну алыңыздар. Регулировщиктің положениесі түсіну қиын деп ойлайды көп адам. Ешқандай да түсіну қиын емес. Міне мына жерде қараңыз. Міне ол осылай алды, міне алдымен көк көлікке қарап тұр. Мына жүк көлігіне ол сол жақ қырымен қарап тұр. Қолын созып тұр. Және оң қолын ол алға созып тұр. Сол кезде міне қараңыз, былайынан жүруге рұқсат. Міне осы жасыл автокөлікке, жүк автокөлігімізге осы именно осы ситуацияда ол барлық бағытта жүре алады. Міне тура да жүре алады, оңға да жүре алады, және солға да жүре алады, және кері бұрылу маневрында жасай алады. Міне осылайша, құрметті оқырмандар, біз реттеушінің сигналын бір қарап шықтық. Келесі видеода тағы да жақсылап қарайтын боламыз. Каналға жазылып, комментарийге сұрақтарыңызды жазып жүріңіздер.